Алматы облыстық футболдан мамандандырылған спорт мектебінің ашылғанына бір жыл. Осы орайда мекеме шәкірттерінің арасында турнир өтіп жатыр. Оған өңір аудандарынан келген жас футболшылар қатысып, өзара бақ сынасуда. Өткен жылы футболдан мамандандырылған балалар мен жас өспірімдер мектебі өңірдің әр ауданында ашылған. Қазір облыстағы сол спорт мекемелерінде жалпы саны 800-ден аса бала жаттығады. Атаулы күнге орай ұйымдастырылған жарысқа 2014 жылғы спортшылар қатысуда. Бағымен бабы жарасып жоғары нәтиже көрсеткендері облыс құрамасына іріктеледі. Бұл жарыста мықты спортшылар облыс құрамасына іріктелетін болады. Облыс құрамасы атынан алдағы өтетін Қазақстанның чемпионаттарында, республикалық жарыстарда, қосымша халықаралық жарыстарда облысымыздың намысын қорғайтын болады. Мамандардың айтуынша, әр команда жарысқа жақсы дайындықпен келген. Олар 5 күн бойы жеңімпаз атануға лайық екенін дәлелдейді. Айта кетейік, соңғы уақытта өңірде аталмыш спорт түріне деген сұраныс артып келеді. Мекеме шәкірттері бір жыл ішінде айтарлықтай нәтижеге қол жеткізген. За этот год наши дети добились колоссальных успехов. Осы бір жыл ішінде спорт мектебінде жаттығатын балалар көптеген жетістікке жетті. Халықаралық жарыстарда жүлделі орын иемденді. 3 мәрте Қазақстан чемпионатында жүлделі орын алды. Ал жуырда 2009 жылғы спортшылар арасында таразыда өткен жарыста жеңіс тұғырынан көрінді. Айта кетейік, турнир 4 кезеңнен тұрады. Жеңімпаздар арнайы кубок және дипломмен марапатталады. Ақбота Оралғызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.